Әскери ұшақтардың кейбір маркалары жерге өз бетінше қона алмайды. Оған ұшақ салмағының ауырлығы, сондай-ақ қону кезіндегі жоғары жылдамдығы себеп. Салмақ пен жылдамдық салдарынан ұшақтардың дөңгелегі де жиестен шығатын болған. Сөйтіп мәселенің шешу жолын 1912 жылы орыс ғалымы Глеб Котельников сынып, парашют тежегіш ойлап тапты. Сынақтан сәтті өткен парашютты кеңес үкіметі 1937 жылы қолданысқа енгізіп, бүгінгі күнге дейін пайдасын көріп отыр. Елордадағы кәсіпорын отандық тежегіш жүйелерін 2015 жылдан бастап шығара бастаған. Бүгінде бұл цехта су 25, су 30, миг 29, миг 31 әскери ұшақтарына арналған парашюттер жасалады. Жылына 300 жұп парашют шығаратын кәсіпорын өз өнімімен еліміздің қарулы күштерінің сұранысын толық қамтамасыз етіп отыр. Парашют тежегіштер ауа райының қолайсыз көктайғақ кезінде де өте қажет болады. Сол үшін әскери ұшақтарда ол міндетті түрде болу керек. Біздің өнімнің сауда нарығына шыққанына небәрі 7 жыл ғана болды. Алайда сұраныс өте көп. Себебі ТМД ел бойынша тек Ресей мен біздің елде ғана парашют тігіледі. Әуелі еліміздің әскери нысандарын толық қамтамасыз етеміз. Содан кейін барып, экспортқа шығарамыз. Өзбекстан, Вьетнам, Индонезия сияқты мемлекеттер біздің тұрақты тұтынушымыз. Кәсіпорын әскери техника өндіруге қажетті барлық лицензияны алған, сондай-ақ тауардың отандық өнім екенін растайтын сертификат та бар. Сонымен қатар елімізде жасалған парашютті тежегіші Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскери қорғаныс тарапынан сәтті сыналып, техникалық талаптарға сай қауіпсіз деп танылған. Парашют жасауда негізгі жұмыс осы жерден басталады. Шикізатты алдырғаннан кейін оны пішіп, кесіп, оларды нөмірлеп, тігін цехына жібереміз. Парашюттың күмбезіне полиамидті мата мен рамидті жіп қолданылады. Бұл мата ауа өткізеді, сосын жанып кетпейді. Мысалы, бұл МиГ-31 ұшағына арнайы тігіліп дайын тұрған парашют. Көлемі 25 шаршы метрді құрайды. Қосымша жабдықтары, ине жібі, артық арқандары барлығы жанында тұр. Жинақтап сөмкеге салуғана қалды. Цехтың келесі бөлігіне өтсек, ол жақта жанағы пішілген маталар әзірленіп, құрастырылады. Дәл қазір Су-30 ұшағына парашюттер тігіліп жатыр. Бұл самолетқа 2 тежегіш жүйе салынады. Сөйтіп дайын өнім жіті тексеріліп, таңбаланады. Қаптаған соң жиектеріне пломба қою міндетті. Бұл тежегіш парашюттер 50 рет қолдануға жарамды. Оған кәсіпорын мамандары толық кепілдік бере алады. Тағы бір айта кететін дүние, ұшақтың әр маркасына әр түрлі жинақ дайындалады. Парашюттер бір-біріне ұқсамауы керек. Ол әр әскери нысанның талабы.